Құрметтім, мен Жадыра Сәкенқызы, сізді «Қаржыңды сауатты басқарып, бай бол» атты курсыма шақырамын. Қаржылық сауаттылық – сіздің қаржылық мақсаттарға жету жолындағы кілтіңіз. Жинаған ақшаңызды сауатты басқару – капиталыңызды көбейту үшін өте құнды білім. Жақындарыңызды кең етек алған қаржылық алаяқтардан, пирамидалардан қалай қорғауға болатыны туралы кеңінен білуге болатын мүмкіндіктер. Сонымен қатар заңды қазақстандық, американдық қор нарығында активті, пассивті түрде табыс табуға мүмкіндік беремін. Жалпы, күнделікті адамға өте үлкен мүмкіндіктер беріледі. Дұрыс шешімдер жасау арқылы біз жетістіктерге қол жеткіземіз. Сіздің қолыңыздағы ең құнды актив – ол дәл қазіргі уақыт. Үлкен жетістікке жете алатыныңызды біле тұра, ештеңе істемей өмір сүру – ең қиыны. Мүмкіндікті пайдалану, өміріңізді өзгерту тек сіздің қолыңызда. Таңдау сізде. Білім – бұл біздің ең асыл, ең құнды, ешкім ала алмайтын байлығымыз. Уақытты жоғары деңгейде пайдаланудың мүмкіндігін жіберме. Құрметтім, мен сізді күтемін.